Мы единственное предприятие в Северо-Казахстанской области, которое имеет право подрабатывать, перерабатывать продукцию как органическую с поставкой в Европейский Союз. В сезон у нас образуется порядка 300-400 тонн отходов от подработки масличных культур. Часть этих отходов мы используем для производства комбикормов, часть мы используем для производства топливных гранул, которые называются пелеты. Для чего мы закупили котлы пелетные, в этом году мы их запустили, попробовали, увидели эффект от их работы. В данном случае мы достигли несколько параметров одновременно. То есть это и экономия денежных средств нашего предприятия, и снижение выбросов, и организация более лучшей и комфортной работы для наших работников. Наше предприятие занимается выращиванием зерновых культур. После того, как мы их вырастили, собираем урожай, и после этого у нас на полях остается много солом. На сегодняшний день мы эту солому перерабатываем, привозим сюда на элеватор и используем его в качестве топлива. То есть она экологически чистая, во-первых, и безотходное производство получается. Себестоимость дистоплива очень высокая. Узнали об этих котлах и решили на них перейти из-за экономии. Потому что то, что мы выращиваем, теми пользуемся. Как говорят, и вершки, и корешки наши. По затратам получается, мы просчитывали то, что мы накатываем топливо на эти котлы, и то, что мы тратили раньше на солярку, получается на 90% у нас экономия. Біздерде Бақ Агроэкспорт компаниясында теплицаларымыз бар, бидай алқабы бар, соған бізден су шығаруға, жарық беруге, соған біз 10 жарықтан алып береміз. Қазір таңда енді ол солнечный панель жұмыс істеп тұр. Біз бұрындары айына 300-400 мың теңге төлейтін болсақ, 10 жарықта. Қазір айына бізге 10 жарық 300 мың 400 мың теңге төлейді. Бізде оңтүстікте ол 2 есе пайда алып келетін зат. Себебі бізде 8-9 ай күннің ашық болуы, күннің шығып тұруы бізде қалыптасқан бұл оңтүстік өңірде. На нашей территории расположено более 30 холодильных и морозильных камер, которые значительно потребляют электроэнергию. В 2021 году мы с супругой подумали тоже, что как-то эти затраты надо уменьшать, и попробовали установить солнечную станцию на 100 киловатт. Данная солнечная станция на сегодняшний день уже полностью окупила себя, и установили дополнительную станцию на 260 киловатт. Нам удалось снизить затраты на электроэнергию на нашем предприятии порядка 60%. Изначально, когда мы думали над установкой солнечной станции, были опасения, что она не окупится, что она не будет работать, что это просто пустая трата денег будет. Теперь я могу смело сказать, что я бы, наверное, рекомендовал бы всем предпринимателям, если имеется техническая возможность, установку крышных, наземных солнечных станций для экономии. Айс, молочно-товарная ферма. Компания производит 13 тысяч тонн молока в год. У нас на данный момент сегодня содержится 1000 дойных коров, 3200 голов всего КРС. Наше потребление электроэнергии 140-150 киловатт в час. Компания расширяется, мы устанавливаем новое оборудование, потребление электроэнергии растет. Для удешевления себестоимости молока в связи с удорожанием стоимости электроэнергии мы установили солнечные панели, они где-то вырабатывают 280-270 киловатт в час. Излишек, который вырабатывается солнечными панелями, мы можем продать в сеть. Негізгі сферасы бұл мекемелердің жұмыс істейтін. Ол сауда-саттық айналасындағы кәсіптердің бір түрі. Қазақстан Республикасының барлық аумақтарында, түкпірлерінде болып жатқан жағдайлардың бірі жаңа электр энергиясының бағасының күрт өсуі. Осы күн электр панельдерін енгізудің себептерінің бірі қоршаған ортаның қауіпсіздігі. Сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымының субсидия бағдарламасының өте қолайлы болуында. 90 мың киловатт сағат электр энергиясын үнемдеп жатырмыз. Пайызға шаққан кезде ол 30%-ды құрайды біздің қуаттың қажеттілігіне. Қайта жаңғырылатын электр көздерін қолданудың ең басты себебі ол халықтың мүддесі, халықтың қолайлы жағдайда жұмыс істеуі.
біз енді жеке кәсіпкер болғаннан кейін қоғамға пайдамыз келтіру керек. Мынау Қазақстанның табиғатына, Қазақстанның экологиясына пайдамыз келтіру үшін біз жасыл энергетиканы қолдануымыз керек. Барлығына ұсыныс беремін, қолдансын. Не надо ничего бояться, надо внедрять все это полностью. И думать не только о себе, думать еще о будущем.